исламда мүртәт деген ұғым бар. Мүртәт діннен безген, діннен шыққан дегенді білдіреді. Немесе иртәтте анил ислам, иртәтте ани дин деп те айтылады. Бұл исламнан безінген, исламнан шыққан деген мағынада. Жалпы сахабалар уақытында, пайғамбарымыздың уақытында бұл 11 шақты осындай ірі оқиға болған. Дегенмен мына біздің Матуриди сенімімізде жалпы мына намаз оқымаған адамды, құлшылық жасамаған адамды біз діннен шығармаймыз. Яғни ол тіпті кеңестік дәуірдің өзінде де коммунистік жүйе үстемдік құрып тұрған уақытында да ешқашан біз пәлен кәпір болды, түгенше діннен безді деп өйтіп ешкімнің бетіне салық қып өйтіп жасаған еміз. Әрқашан өзіміздің толеранттылығымызды, сабырлығымызды, шыдамдылығымызды біз көрсете білдік. Исламда оның үстіне тәубә деген ұғым бар. Тәубә кез келген қателескен адам, кез келген өмірде жаңылысқан адам оған тәубә есігі әрқашан ашық. Кез келген уақытта ол өзінің қателіктеріне Алладан кешірім сұрай алады. Қайтадан өзінің ислам жолына келе алады. Сондықтан да бүгінгі күні біздің кейбір аймақта кездесіп отқан намаз оқымағанды діннен шықты деп айту, зайырлы жүйеде жұмыс істеп атқандарды кәпір деп тану, бұның барлығы да білімнің төмендігінен деп біз толық айта аламыз. Сондықтан біз бұл біреуді діннен шығару, біреуді жаңдай ондай үкім беру біздің еншімізде емес. Тіпті исламда қандай да бір адам діннен шыққан жағдайдың өзінде де арнайы комиссия осы мәселені қарастыратын болған. Арнайы мемлекеттік комиссия сол мәселені қарастыратын болған. Сондықтан жекелеген адамдар ешкімді де пәленше кәпір болды, түгенше діннен шықты деп жаңдай тозақы болды деп ешкімде біз айта алмаймыз. Пайғамбарымыздың уақытындағы оқиғаларда да бір мұсылман біреуді өлтіріп қойған кезінде не дейді? Пайғамбарымыз, сен оның жүрегін ашып қарадың ба? Оның мұсылман екенін, мұсылман емес екенін білетіндей жаңағы сахабасы бір кісіні өлтірмекші болған кезде ол мен лә иләһә илләллаһ деп айтады. Сонда да қарамай оның айтқанына сенбей өлтірген уақытында оған пайғамбарымыз қатты ашуланады. Тіпті хал шақақта қалбағы, сен оның жүрегін ашып көрдің ба? Мұсылман екенін, мұсылман емес екенін Алла ғана біледі адамның кімнің жүрегінде, кімнің түпкі ниетінде, қандай екенін, кім екенін Алла ғана біледі. Ал жеке адамдар оның жүрегіндегі, түпкі ниетіндегі оның несін біле алмайды. Сондықтан біз өте абай болуымыз керек. Бұл кәпір деп айтпауға шақырады хадистер. Егер бір мұсылман бір мұсылманды кәпір деп айыптаған жағдайда екеуінің біреуі міндетті түрде кәпір болады дейді. Егер айыптап жатқан адамның жөнсіз болса айыбы, онда ол өзі кәпір болады дейді. Сондықтан бұл деген жеңіл-желпі қарайтын мәселе емес. Бұл өте жауапкершілігі зор мәселе. Сондықтан біз күнә жасаған адамды көрген күннің өзінде де ешқашан оны діннен шықты деп, исламнан безінді деп өйтіп айтуға ешқандай біздің құқымыз жоқ. Қайта біз дұға етіп, «Е Алла, мына пәленше адамды жандай жақсылыққа бет бұрғыза көр» деп тілеуіміз керек.